2021 жылға дейін Астананың айналасындағы жасыл желекті 100 000 гектарға жеткізу жоспарланып отыр. 1997 жылдан бастап биылға дейін Елорда маңында 80 000 гектардан астам аумаққа ағаш отырғызылды. Бұл туралы бүгін Астанадағы халықаралық сарапшылар мен отандық ауыл шаруашылық мамандарының жиынында айтылды. Жалпы соңғы 10 жылда ормандарды ұлғайту көлемі 500 000 гектар аумаққа жүзеге асырылды. Бұл республикадағы орман жамылғысын 0,2% арттырды. Қазір ел территориясының 4,7% жасыл желек алып жатыр. Қазақстан орман экожүйесін қалпына келтіруде әлемде жоғарғы көрсеткішке жетіп отыр. Сондықтан халықаралық бондық шақыру кеңесінің кезекті жиыны Астанада өтті. Аталған кеңесте Кавказ және Орталық Азиядағы 350 миллион гектардан астам бүлінген жерді 2030 жылы қайта қалпына келтіруді үйлестіру мүмкіндігі ұсынылды. Дөңгелек үстелге Әзербайжан, Армения, Грузия, Германия, Қырғыз Республикасы, Ресей, Тәжікстан мен Өзбекстан елдері орман бөлімшелерінің басшылары мен Біріккен Ұлттар ұйымының табиғатты қорғау халықаралық одағы секілді қауымдастықтардың өкілдері де қатысты. Кеше бұл делегаттар біздің мынау жасыл желекті, біздің жаңағы питомниктердің бәрін аралап көріп шықты. Өте керемет тәжірибе деп айтып жатыр. Бүгін сол тәжірибенің арқасында бүкіл мынау Орталық Азия, Кавказ елдерінде бұл тәжірибені қалай қолданып, осының алқабын көбейту жөнінде. Бізге де тәжірибе керек, басқа елдерде мұндай жаңағыдай өте күрделі климаттық жағдайда осындай орманды өсіру үшін қандай тәсілдер қолдану керек, қандай технологиялар, ол да бізге өте пайдалы осындай жаңағыдай пікірталас болып отыр.